Қабақ номері 35-ші қара сөзі. Мақшарға барғанда Құдай тағала қажы, молда, сопы, жомарт шейіттерді қатар қойып сұрар дейді. Дүниеде ғиззат, құрмет алмақ үшін, қажы болмақ үшін, қажы болғанды, молда болғанды, сопы болғанды, жомарт болғанды, шейіт болғандарды бір бөле қояр еді. Ақиретке бола бір Құдай, бір ғана Құдай тағаланың разылығын таппақ үшін болғандардың бір бөлек қояр еді. Дүние үшін болғандарға айтар еді: сендер дүниеде қажеке, молдеке, сопеке, мырзеке, батыреке аталмақ үшін өнер қылып едіңдер. Ол дүниенің мұнда жоқ. Сендердің ол қызықты дүниең харап болған, сонымен бірге қылған өнерлерің де бітті. Енді мұнда құрмет алмақ түгіл, сұрау беріңдер. Мал бердім, өмір бердім, не үшін? Сол малдарыңды, өмірлеріңді бетіне ақиретті ұстап, ниетім дүниеде тұрып жұртты алдамақ үшін сарып қылдыңдар деп, әне шын ниетімен орнын тауып бір Құдайдың разылығы үшін өнер қылғандарға айтар еді: сендер бір ғана менің разылығымды іздеп малдарыңды, өмірлеріңді сарып қылып едіңдер. Мен разы болдым. Сіздерге лайықты құрметті орным бар. Дайын кіріңдер. Һәм ол разылығынан басқа осы мақшар ішінде сендердің осы қылғаныңа өзі қылмаса да іші еріп, ынтық болған достарың табылса, шафағат қылыңдар деп.